Ақпан басталғалы елордалықтарды көктайғақ пен ақтүтек боран толасы жауған қар әуреге салып жатыр. Қала көшелерінде көлік қозғалысы мен жаяу жүргіншілердің жүріп тұруы қиындаған. Коммуналдық қызмет мамандары 2 аптаның ішінде 1 миллион текше метрден астам қарды қала сыртындағы полигондарға шығарған. Көктайғақтың кесірінен зардап шеккен азаматтар да бар. Тілшіміз жалғастырсын. Ақпанның басында ауа райы елордалықтарға жылышырай таңта бастаған еді. Алайда астаналықтардың қуанышы ұзаққа созылмады. Осы аптаның басында еріген қардың соңы көктайғаққа ұласты. Ал кеше жауған қар бүгін міне саршұнақ аязға айналып бара жатыр. Синоптиктер бүгін түнде елордада ауа райының температурасы -30-35 градусқа дейін төмендейді деп болжап отыр. Қолайсыз ауа райының салдарынан бүгін елордада 9-шы сыныпқа дейінгі оқушылардың барлығы онлайн оқыды. Себебі күн суық, даладағы ақ қардың асты көк мұз, мектепке жету мұң. Школға баруға мен өзім таңертең балаларды апаруға өзіміз қатты қиналамыз. Особенно частный домнан бар ғой, частный сектор. Орталарында вообще жүруге болмайды. Тұзда өкіртіп септі ғой деймін шамасы. Бірақ сеуіп жүрген көрдім, бірақ ана тротуарға сеуіп жатқан байқамадым. Артем айналасында остановкаларды мына мұздардың бәрін 109-ға звонда қызып, мен өзім тазартқызып, мұз тайғақтың бәрін тазалатқан. Техникалар жұмыс істеп жатыр. Негізі бұған енді акимат қой енді өнесе жауапты. Акиматтағы тағы да бер жағындағы фирмалар бар жұмыс істейтін. Үлгермей жатқан сияқты мен қазір, бірақ жұмыс істеп жатыр. Апта басталғалы қаладағы травматологиялық пункттерге мыңнан аса адам жүгініпті, арасында ауыр жарақат алып ауруханаға жатқызылғандар да бар. 12 ақпаннан бастап бүгінге дейін мыңнан астам адам травматологиялық көмекке жүгінген болатын травматерге. Олардың ішінде 500-і осы көшеде жүріп жарақат алған болатын. Ал жаңағы көшеде жүріп жарақат алған 500 адамның ішінде 33 адам сол жарақатпен ауруханаларға жатқызылды. Қаладағы коммуналдық қызмет мамандары көктайғақпен күресте аянып қалып жатқан жоқпыз дейді. Тәулік бойы күшейтілген режимде жұмыс істеп, жолдар мен тротуарларды мұздан тазарту, реагенттерді себу жұмыстарын жүргізіп жатқан көрінеді. Бүгін қала бойынша қар тазалау жұмысына 2400 жұмысшы мен 1500-ге жуық арнайы техника жұмылдырылды. Тұз, құм шашамыз және ол технология бойынша 3 сағаттай жаңағы жолдың покрытие дейді ғой, асфальт сонда жатады. Ол кішкене еріп, жібітіп, реакция бергеннен кейін барып 3 сағаттан кейін щеткалы арнайы техникамен сыпырамыз. Өзіміздің мекеменің арнайы техникалары және де басқа да мердігерлерден жұмылдырып жатырмыз. Қазір елорданың кейбір көшелері дәл осылай жалтырап жатыр. Ал енді бұл көктайғақ мұзда тайып жығылып майып болмау үшін елордалықтар түрлі амал тәсілдерді пайдалануда. Соның бірі мынадай арнайы бүрі бар резинке табандар. Бұны киіп алсаңыз, ал енді бұған қосымша ақша шығындағыңыз келмесе тағы бір қарапайым тәсіл бар. Мынадай нәскиді аяқ киіміңіздің сыртынан киіп аласыз. Досжан Сұқақ, Болатбек Табалдиев, хабар.